Тағдыры бөлек егіздер. 7-ші бөлім. Жетімдер үйінде өмір сүрген егіз қыздың сыңары Диана. Бала кезден өте әлсіз, ауру болғаны рас. Бірақ Алла күш-жігері мықты, қиындыққа сынбайтын батылдық бергендей. Өзіне тиіскен балалардың сазайын береді. Әрі төбелеске жаны құмар. Бірінші болғанды қалайды. Екінші сыңары Динара. Әжесінің мейірімділігін көріп өссе де, мінезі тым жұмсақ. Нағашы әжесі өмірден өткелі жеңгесінің қолында қалған. Аға жеңгесінің айқайы мен таяғы Динараны өте қорқақ, өз ойын ашып айта алмайтындай жасық қылған. Арада бірнеше жыл өтіп, екі қыз екі жақта бой жетті. Бұл уақытта Айсараның үлкен әпкесі тұрмыс құрып, кішігірім бизнес бастап, өз алдына бөлек шыққасын сіңлісінің егіздерін өз қолына алмақ болды. Алдымен ауылдағы Динараны ұлы қырғын мен жеңгесінен әзер алды. Осы уақыт бойы бұл қызды алатын болсаң қайда қалдың, деп жеңгесі аузына келгенін айтты. Үйдің бар тірлігін жасайтын тегін құлдан айырылу жеңгесіне оңай емес. Сол үшін де Динараны ол үйден қашып кетуге әпкесі мәжбүр етті. Алғаш рет батылдық жинап үлкен қалаға бару үшін ол үйден қашып шықты. Солай әпкесі 3 ай бойы ала алмаған сіңлісін әзер қасына алған еді. Мектепті де жөнді оқымаған қызды ақылы оқуға беруге дайындады. Диананы да жетімдер үйінен барып әкелді. Егіздер алғаш рет бір-бірін көргенде қатты таңғалған. Өздерінің егіз екендерін 18 жылдан соң білген екеуі, өмірлерінің сондай ауыр болғандарына әкесін кінәлап жүрді. Әпкесінің қолдауы мен мейірімділігі егіздерді алға қарай жүруді үйретті. Екеуі де ақылы оқуға түсіп, сұлу егіздерге бәрі де тамсана қарайтын. Динара өзінің тым жуас екенін сонда да білдіріп қояды. Ал Диананың мінезі бар, бетке айтып салады. Ең қызығы дәл осы оқу орнында Дарханның өгей ұлы мен інісінің ұлы бір группада оқиды. Тағдыр ма, әлде сәйкестік пе? Алғаш егіздерді көргенде бұл жігіттер ұнатып қалды. Сол күннен бастап бірі туыс болса, енді бірі өгей. Егіздердің ізіне түсіп, түрлі сыйлықтарымен дос болуларын өтініп жүрді. Жалғасы бар.